Шахардағы бірнеше мал сою орындары мен зертханалар бір нысанда орындаласқан. Ал талап бойынша екі бірдей қызмет көрсететін жер бір-бірінен бөлік болуы тиіс. Бұл туралы қала аумағындағы ішке сауда объектілері мен мал сою орындарының жетекшілерінің қатысуымен өткен жиында айтылды. Облыс әкімінің орынбасары Қайрат Нұрлыбаев көтерілген мәселелерді ретке келтіруді тапсырды. Және жуырда 4 бірдей жаңа зертхана іске қосылатындығы айтылды. Сонымен қоса Құрбан айт мейрамы қарсаңда қызмет көрсету сапасына назар аудару керектігі де сөз болды. Өйткені ет өнімдерінен адам денсаулығына зиян келмеуі қажет. Қызмет көрсеткеннен кейін олардың қауіпсіздігі, оның бүкіл манағы тиісті талаптарды орындап барып жасау бәрімізге міндет бірдей. Мына отырған жаңа айтып отқан зертхана, мына тиісті инспекция басқарма мүгісілер өздерінің заңмен белгіленген құзырет шегінде ар жағында ол сол қойылған талаптарменен сол сіздер сол талаптарды сақтап отырсыздар ма, сақтамай отырсыздар ма, сол мәселені қарайды. Яғни айналып келгенде бәріміздің міндетіміз тамақ қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Және халыққа тиісті ешқандай қысылмай алатын біз жаңа жағдай жасауымыз керек.